Халық энергия немдеп үйренуі керек. Осы ниеттің аясында Ақтөбе облысы Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасына қатыспақ. Қанатқақты жоба жарық диодты шамдардың тиімділігін Бұқараға түсіндіруді көздейді. Себебі экономикалық тұрғыда тиімді заманауи шамдар электр қуатын 5-6 есеге дейін үнемдейді. Дисконттық бағдарламаның тұсаукесер рәсімінде шамның өзге де қасиеттері жан жақты айтылды. Қоршаған ортаға адам денсаулығына зияны жоқ және 10 жылға дейін сыр бермейді. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасына Ақтөбемен бірге Астана, Алматы және Қарағанды қаласы да қатыспақ. Ақтөбедегі екі ірі сауда орталығы бұл бастаманы қазірден бастап жарық диодты шамдарды арзан бағамен сатып жатыр. Энергия үнемдеу және энергия тиімділікті арттыру елбасының нақты тапсырмасынан басталған болатын. 2015 жылы энергия тиімділік бағытындағы ішкі жалпы өнімдің энергия сиымдылығын 10%, 2020 жылы 25%-ға төмендету нақты тапсырмасы қойылған болатын. Осы бағытта үкімет тарапынан және министрлік тарапынан көптеген бағдарламалар қабылданған болатын. Бұл жобаның басты мақсаты ол әрине халық арасында осы энергия үнемдеу саясатын кеңінен насихаттау.